Кел, отыр дейді. Мына жерге отыр. Мен сендерге бір қызық бір ертегі айтып берейін, балам, иә ма? Иә. А, мінекей, міне, мынау карта, міне, қара. Міне. Баяғыда баяғыда бір мынандай шал болыпты. Міне, тыңдап отырсың ба? Иә. А, бір шал болыпты. Сол шалдың төрт қызы болыпты. Мінекей, төрт қызы болыпты. Төрт қызы төрт бөлмеде ұйықтайды екен, түсіндің ба? Иә. Содан бір күні шалдың үйіне төрт жігіт қонаққа келіпті. Сосын шал ойланады, бұларды қаққа жатқызсам екен деп. Сөйтіп екі қыздан бір бөлмеге жатқызып, бөліп жатқызып, екі жігіттен бір бөлмеге төртеуін жатқызыпты. Сөйтіп сыртына мынандай есіктердің сыртына құлып салыпты, көрдің ба? Сосын құлыптың сырт құлып салыпты да, әр бөлмеге, балам, естіп отырсың ба? Иә. Әр бөлмеге қарауыл қойыпты. Мінекей, қарауыл қарап отыр. Мінекей, қарауыл қойыпты. Сөйтіп бәрі ұйқыға кетіпті, түсініп отырсың ба? Иә. Ұйқыға кетіпті. Сосын мінекей, ұйықтайды. Мінекей. Шал неше сағат ұйықтайды? 8. 8. Мінекей, итер. Так, мынаны ұстап отыр, ұстап тұр қолына. Міне, мінекей, неше? Мына мына бүйтіп итерсей, мына бүйтіп. Ал, неше? Тәуке, жазық, сен итерші. Так, тоқта, ана камераны итердің ба? Бір. Әке, мен де етейін. Екі. Итер. Итер. Аха. Үш. Төрт. Қатты итер, қорықпа. 5. 6. 7. 8. Мінекей. Енді шал азанда тұрып қараса, азанда тұрып қараса, 8-де тұрып қараса, мынаны қара, қарауылдар бір бөлмеде жатыр дейді. Жарайды, мында рас екен, қарауылдар бір бөлмеде жатыр дейді. Ал мына жақта бір ұл, бір қыздан болып кетіпті. Ал мына жақта бір ұл, бір қыздан бөлініп алыпты дейді. Масқара! Ұлдан ұят, қыздан иман кеткен заман болған ғой. Мына қарасай, құлыптары бір бөлмеде жиналып қалыпты дейді, көрдің ба? Иә. Ертегі ұнады ма, балам? Иә. Сен ше, мәнісіне бардың ба бұл ертегінің? Төрт қыздың біреуі сен емессің ба? Қой, жоқ, құдай сақтасын, басымнан ондай жағдай өткен емес. Видео ұнаған болса, не істейміз? Лайк. Лайк басамыз. Сосын не істейміз? Арнаға Арнаға жазыламыз, иә? Иә. Жазыламыз. Жазыламыз. Сосын төменге не жазамыз? Пікір жазамыз. Комментарий жазамыз. Комментарий жазамыз. Сіздермен бірге болған Ғабит Кәдірбай арнасы. Кәдібай. Қош. Қай. Қош. Қош қасында. Қош, сау болыңдар. Қош, сау болыңдар.